Дастарханның екінші ыстық ас мәзірі ұсынылып жатыр. Астарыңыз дәмді болсын. Енді кезектің жақсы әсемде сұлу Әлфия қыздарымыздың баршаңызға бір тамаша алғысын жеткізу үшін әнмен ордаға әсем әнмен шақырайын. Қарсы алыңыздар, тамсаныңыздар. Алғыс анаға, алғыс әкеге. Насихаттап өтсек деген ниетіміз отыр. Осында енді табыстырған екі жас болса, қонақ болып төрде отырған жаңа құдаларымыз ғой. Құда-құда дегізген, құйрық бауыр жегізген, айналайын жастардан бізді құда дегізген деп ортаға дәстүріміз бойынша құйрық бауыр рәсімін орта қалдырайық. Ал той құтты болсын, құдалар, той той баласын. Құтты болсын. Құда десеңіз, құйрық бауыр жесеңіз, құйрық бауыр жемесең, есіне құда десеңіз, құда десеңіз, құйрық бауыр жесеңіз, құйрық бауыр жемесең, есіне құда десеңіз, құлған жері алынан, сайды сеген айтан.
осында құдалармен нағыз құда болып жатырмыз. Енді сол құдаларға жақсы тілегін арнау үшін мен ортаға келесі қадірлі қонақтарымызды ортаға шақырғанды жөн көрдік. Дананың осында нартылғалы нағашылары, яғни біздің Нұрбота тәтеміздің туған туысқандарын ортаға шақырғанды жөн көрдік. Нұргүл Асылбек, Асхат Амангүл, Әсет Балжан, Жанкелді Айнұр, Базархан Роза, Жанболат Жадыра, Бақытбек Әсем, Жанболат Назгүл, Қожахмет Назгүл, Бимұрат есімді нағашы бөле біздің Нұрбота тәтеміздің ортаға туған туысқандарын шақырған кішкенеге. Келіңіздер ортаға, нағашылар қайда? Нұрбота тәте, ау, биыл қасылай, хоп, хоп, жібергіне, шоп. Нағашылар, қош келдіңіздер, той құтты болсын, той тойға ұласын. Оғалхан, Айжан, құрметті қонағымыз осы кісілермен жақсы бірлесіп, ақ тілегін жолдаса деген үміттеміз. Ал нағашылар, бөлелер, қош келдіңіздер, той құтты болсын. Енді мынау көп сөйлеген емес, дөп сөйлеген мықты ғой. Арамыздан сайланып, 4-5 кісі сөйлейік, қалғанымыз қосылып, бұт-бұт билейік. Ал келіңіздер. Ассалаумағалейкум, құрметті құдалар. Келген қадамдарыңызға нұр өтсі. Екі баламыз бақытты болсын. Осы ағайын тұрмыста құда жерлерді жинап, дана қызыма, күйеу балама рахмет айтам, туыстарының алдында батасын аламыз деп, осылай қоныш тойға келсін деп, тойға шақырып отырған барлықтарыңызға мың рахмет. Балаларымыз бақытты болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Құрған жарақтар бейік болсын, босағалар бейік болсын, аман есен жүрсін. Аумин. Ал енді бірінші жаңадан құда болып отқан мынау еліміздің орталығынан Қарағандыдан келіп жатқан құдаларға ассалаумағалейкум деп сәлем беріп қояйын. Ал енді бағана құдалықта да таныстық, Нұрботаның екінші ағасымын мен. Ал енді мына Қанат пен Нұрбати қарындасына осындай туыс туғанын жинап, алғашқы қуанышын бәрімізбен бөлісіп жатқанына көптеріне бір рахмет екеніне басқа құда құдайларға. Ал енді дана жиенім барған жеріне балдай бақыт солай сіңіп, барған жерінде бақытты болам деп бақытты қал. Екеуін бақытты болыңдар, дендерің сау болсын, шаңырақтарың биік болсын. Екі жақтың көз қуанышы болыңдар. Сөйлен, сөйлен, запа. Ал енді құда жекжаттар келген қадамдарыңызға нұр жолсын. Мына екі бала бақытты болсын. Қанат, Нұрка, тәте, немереңіздердің тойы құтты болып, екі бала бақытты болсын. Шаңырақтары биік болсын, өмірлері бақытты болсын. Сырты дәулет жанға толсын, ішім алға толсын, жанға толсын, сыртым алға толсын. Екеуі бақытты болып, осы екеуі бақытты болса, осы екі жақта бақыттымыз. Екеуіне мол бақыт, әлемде бар жақсылықты тілеймін, аман болыңдар. Әй, бөле келді. Келіңіздер. Мен Астанадан келдім. Күйеу баламын осы жақтан. Сіздің тікелей маржан болын. Есім Асхат болады. Астанада жұмыс жасаймын. Бір мекеменің директорымын. Енді Қанат көкі, Нұркадады. Балаларыңыз бақытты болсын. Осы үлкен кісілерім жолын берсін. Тек осындай қуаныш, той, думанда сол кісілердің себебі болып біз жинала берейік, тек жақсылықты кезсек.
кезде мен толықтым. Үлкен кісілер тұрғанда маған микрофоным бір түрлі болып қалды. Жастар бақытты болсын. Қарағанда келген құда-құда бейлер, қадамдарыңызға көрбетсін. Келген қадамдарыңызға көрбетсін. Енді бірінші рет мен айтып отырмыз ғой, менде де құда-құдағы Қарағандыда енді. Барамызға мұншылық болса. Нұрға қанат енді. Нұрға қайсылығым Нұрға қанат күйе олам әкім. Қанатарым осы мұна екі балам енді бақытты көп. Жастарым ұзақ көп, дендерім сау көп. Әрқасын дауыны сен жүре берінде. Шаңырақтан бейік керек едерім кейін көсін. Әрқасын да осында кемді сақында. Ойнап күліп жүре берек соғысын енді. Бақытты болында қалып. Қалай көрекелді, тілектеріңіз қалым болсын, айтқандарыңыз айда екенсін. Өмірлеріңіз қолбырып жәйне берсін. Бір құламадан сұраған екен, қандай тілектер қабыл болады десе, айқайлап айтқан тілектен, іште айтқан тілектің мың есе артықтылығы бар деген. Сондықтан да жүректеріңізде жатқан тілекті періштелер қабыл етіп, Алла тағаламау өнеген тілектерден болсын. Ал енаға келіңіздер, ортаға жалпы нағаш бөлінерді бір суретке түсіп қояйық. Келіңіздер, бүгінгі тойымыздың тамаша бір естелігі болсын. Жасай беріңіздер. Нағашыларыма болыңыздар, міне, жақсы тілектеріңіз қабыл болсын, төрледіңіздер, той сіздерге де жұғысы болсын. Ал еді, құрметті құдалар, құрметті құдағилар, қалай отсыздар, жақсы отсыздар ма? Ай, бәрекеті, енді мынау әкім құда, сіздің құдаңыз, мынау қанат құдаңыздың ең жақын бауыр еті, осында жаңа бір вагон көмірді сөз қылған мұнарды Мұратқан ағам отыр ғой. Сол кісінің құрметінен сіздей әуелетімізге бастап келіп отқан құдалардың үлкені, сол құдалардың жаңа құдаларымыздың үлкен әкесі деп жатыр ғой жаңа. Сол сіздей жақсы әкелер аман болсын деген ниетпен әкелер туралы бір жақсы әнімізді Мұратқан құдаңыздың құрметінен қабыл алыңыз. Сіздің құрметіңізге. Ал Ерболат тойыңыз ортада. Әкелеріміз аман болсын. Thank you.
үйіміздің тірегі, шаңырақтың жүрегі болған Асқардау әкелеріміздің орны бөлек қой жердін. Әкелер, аман болыңыздар. Біз кезекті жылы лебізге жақсы тілектің кезегіне бұрсақ деген ниетпен ортаға ауылымыздың үлкендері және де осы әулеттің аға жеңге әпке жездерін ортаға бірлесіп жақсы тілекті жолдау үшін шақырайын. Ауыл үлкендері Райгүл, Сара, Қуандық, Тұрсынай атты құрметті қонақтарымыз және де Әбдуғали, Ғалия және де біздің дана қызымыздың ұстаздары Күлсара Бақберген Шана десімді. Сонымен қатар әпке аға жездерлері Ербол, Айдана, Руслан, Елмира, Айтуар, Аружан, Аяжан, Мирас есімді құрметті қонақтарымызды той төрінен ортаға шақырайық. Келіңіздер! Келдіңіздер, той құтты болсын. Жақсы ақ тілек өздеріңізден қабыл алайық. Әулеттің ауылдың үлкендерінен бір жақсы ақ тілек. Ұлағат ұстаз, осын туған туыстан. Келіңіз. Ал, сабыр сақтап ақ тілекке қонақ тұрайық. Құрметті қонақтар, құдалар, мына келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Балаларыңыз бақытты болсын, өмірлі бақыттар баянды болсын. Ал, бауырым Қанат, Нұрғати, алғашқы қуаныштарым құтты болсын, балаларым бақытты болсын. Сол үйдің түтінін тік ұстап, өздерің сияқты құрметті ата ана болсын. Балалар бақытты болсын. Бағанан бері айтылған көп жақсылыққа қосыламын. Алланың нұры жаусын. Ассалаумалейкум, той жауым. Ассалаумалейкум, Қарағандыдағы құдалар. Орындарыңыз құтты болсын, төрлерің құтты болсын. Бимайну дәте, Сергіжан, Қанат, Гүлбәке, сіздеріңізді бүгін ұзатып отырған қыздарыңыз. Құдай бұйыртып құтты жерге бар, сіздерге қызығын, жақсылығын көрсетіп, немеретші бүлін сүйгізсін. Құдалар, сіздерге мына біздің қызымыз тұқымдарымызды өсіріп, ауылдарыңызда әйбәт келін болып сіздерге судай ісің тастай батсын, судай ісің тастай батып. Бақытты болып елі жастырға тек қына жастығын көрсетсін. Бақытты болсын жастыр, бақытты болып. Ал енді көп, құрметті көпшілік, бүгін ана төрде отырған ақжаулықты анамыз Иман өтәте, сіздің қуанышыңызға келіп отырмыз. Тойыңыз құтты болсын, той қаласын дәте. Аман есен немере шөберелерінің арасында солардың қызығына тоймай жүре беріңіз. Құрметті құда құдағи құдалар, бүгін біздің ауылдың төрінен орын алып отырсыздар, құтты болсын. Келген қадамдарыңызға нұр жауып, гүл бітсін. Әрқашанда осы екі жастың арқасында құдалығымыз ұзағынан болсын. Рахмет сіздерге, құдалықтарыңыз құтты болсын. Қанат, Гүлбәке, алғаш қуаныштарыңмен немере, біздің жолымыз демесін, немере сүйіңдер. Екі жас бақытты болсын. Ал енді екі жас, сендерге тілейтініміз мына отбасын құрғалы отырсыңдар, алғаш қадам басып отырсыңдар. Сол жолдарын, қадамдарын, басқан жолдарын ашық болсын. Әрқашанда бір-біріңді сыйлап, ата-аналарыңды екі жақтан да сыйлап, құрбы құрдас жолдастарының арасында сыйлы, үлгілі бір отбасы болғандарыма шын жүректен тілектеспін.
Рахмет. Қанат Нұрбәди, жасап жатқан тойларың құтты болсын. Екі жасқа келетін бақыт, ашық аспан, екі жақтар бірден болыңдар. Қарағандыға сіздерге төрлеріңіз құтты болсын. Бәрлеріңіз аман есен болсын. Біздің аталарымыздың жолдарын берсін екі жасқа. Рахмет сіздерге, келгендеріңіз. Сәлеметсіздер мен құрметті тойшыл қауым. Ең алдымен ақ жаулықты анамызға бимаңыт етеге. Сізге ұзақ денсаулық. Мына көріп жатқан қызыңыз молынан болсын, тарқамасын. Осындай қызыңыз әлде де алға көп бола берсін. Енді алыстан бізге солтүстіктен Қарағандыдан келген құдалар, қадамдарыңыз құтты болсын. Сіздерге енді тілейтін, мына келген аяқ басқан Жетісудың жеріне киелі күреңбелге келген қадамдарыңыз құтты болсын. Нұрбәти мен Қанатқа тойларыңыз, қуаныштарыңыз алынан болсын. Енді екі жас туралы кішкене айтып кеткім келеді. Дана қызым менің шәкіртім болған, бастауышта менің ұстазы болған. Қызды өздеріңіз көріп отырсыздар, көріп байқаған шығарсыздар деймін. Мен енді ол қыздың жаңағы нелерін бәрін санамына байта беріп уақыт алмай ақ қояйын. Екі жасқа тілейтінім мені отау құрып шаңырақ көтеріп отырсыңдар. Осы отауларың мықты болсын, керегесі берік болсын. Екеуі қол ұстасып жаңағы ту көтеру, сол туларың жығылмасын. Қызым, барам, балапаным, мына ел үмітін, ата ананың туған туысының үмітін ешқашанда жаңағы қара жерге қаратпай ақтайды деп ойлаймын. Екеуіңе тілейтінім мәңгілік махаббат. Сіздерге енді бір қол ұстастырған махаббат шығар, бір сезім шығар. Әрине мен ойлаймын осындағы баяғыдан бергі отау құрып келе жатқан ерлі зайыптылар бәріктері біледі ғой, былай да былай да қосыла бермейді, ол бір сезім болады. Сол сезімдерін ешқашанда өшпесін. Сендерге тілейтінім таусындай сыңғырлаған мөлдір махаббат тілеймін. Қолдарым, жұптарым ешқашанда ажырамасын, егіз қоздай бірге шапқылап жүре беріңдер. Әрине бұл өмір қазір міне той болып жатыр, ол өте қызық. Ешқашанда өмірде бәрі сондай, қалай десем екен, бір қалыпты, бір сондай қуанышты бола бермейді. Әртүрлі жағдай болады өмірде, өмірдің кедір бұдыры болады. Солардан сүрінбей өтулеріңе тілектеспін. Аман болыңдар. Дана, енді Дананы айтып өттім, құдалар, сіздерге біз үкілі қыз беріп отырмыз. Ары қарай оны келін қылып алу сіздердің қолыңызда. Жаңағы жібекті түте алмаған жұмылады дейді. Енді оны жұмыласыздар ма, жоқ әлде ары қарай гүл қылып өсіріп аласыздар ма? Бұл сіздердің қолдарыңызда, сіздерге біздің қызды аманат. Рахмет бәріңізге. Келіңіз, осы кісіден қосылайын. Бірінші айтарым, апа, той құтты болсын. Апа болмаса көкем қайда, көкем болса жеген қайда дегенде. Көкем жеген болса тана қайда. Мен осы әулеттің күйеу баласы боламын. Біз пакеліне біріншісі мен боламын, екіншісі мен болсын саған. Құда-құдағы болсаң, сарғайдан дегенде. Неден бар жақты тілеймін. Жаңырдан бейін болсын, бақытты болыңдар, денсаулықтарың құтты болсын, өтірі шүкірді болыңдар. Мен де сенде болғам, сенде мен де дүтуй боласын. Бар жақты тілеймін, бақытты болыңдар. Ассалаумағалейкум, тойшылық қауым. Құдалар, көр құтты болсын. Келген қадамдарыңызға гүл өтсін. Бастарыңыз аман, дендеріңіз сау болсын. Құда мың жылдық болсын. Келген қонақтар, тойшыл қауым, қазақ елім, тойлар тойлы, сіздерде де осындай үлкен той болсын. Ал мынау енді менің артымнан ерген қарындасым, бақытты бол, күйеу бола саған аманат қарындасым. Басқа айтар жоқ енді. Баралаштың алдында абыройлы болмасаңыздар да, осындай қазақтың, осындай ағайын туыстың арасында, құдалардың арасында абыройлы болыңыздар. Сол той құтты болсын, той той қаласын. Әркімнің үйінде осындай той болсын. Бәрекелді, рахмет баршаларыңыздың бақтарыңызға, бастарыңызға осындай бақытысы қона берсін. Осындай әулеттеріңізге той бола берсін деген ниетіміз бар. Ал енді келіңіз, аға дедемді ортаға алып бір суретке түсейік, билеп Ақтасырханға жайғасайық. Ал кеттік.
Баршаңызды ордаға беге шақырам, нағашыларын адынан Шамболат бауырымыздың атына кеттім айсырмасы көп. Баршаңызды ордаға беге шақырам. Сенсің менің торғайым, суық көзден қорғайым, ыстығыңа жылып шыда, суығыңа тонбайым. Yeah.
Арманы қалаймын, бағыма балаймын, мен сені
тамаша мереке, тамаша әуендерін шырқап, өздеріңіздің құрметтеріңізге ән салған ұлдарыңызға бір қол соғып, Абдысырханға жайғаса айқандақты қарай. Төрлетіңіздер, келіңіздер, Абдысырханға еліңіздер. Асыбарын алаңына шақырайш, қош қашығымыз Аңсар мен дана қыздарыңызға қатыра қолсақ қоя береке. Қос қашығымыздың құрметіне өмірлері сәтті болсын, көңілдері шатты болсын, махаббаттары тәтті болсын деген ниетпен екі жастың құрметіне тәтті тағам торт әзірлеген екен ортаға, сол тәтті тағам тортты құрметпен алдырайық бірге. Ал енді қос қашығымыз бері қарай жақындасаңыздар, енді мынау вилкімен қалаған жеріңізден бір түртіп алып, Ағылпадай біздің аяулы дана қызымызға дәм ауыз тиіс қойсаңыз. Ал бір қол соғып қояйық қандақтарға. Ал ға, сен де бүгінгі Аңсар дайын арқа сүйер ардақыңа бір ауыз тиіс қойсаң, жарысқан жастарымыздың бақытын бағылап, бір қол соғып қояйық. Осы бір тәтті ағам, рахмет, тәтті ағам тортты енді барша туған туысқанның дәм ауыз тиісін деген ниетпен ортамыздан алдырайық. Енді жастарымызды ортаға қалдырып, орын ауысайық. Енді мен де жастарды бір жақсы көңіл күйге бөлеп қояйын. Құрметті құдалар! Біздің құдаларымыз бастаған, мына жастарға дейін қоштаған, осы жақтағы сол қанаттағы отырған қонақтардың барлығы команда Аңсар болсын, е? Аңсарға бір пакет жасап қояйық, Аңсардың командасы! Чөді құдалардың басқа, мына кісілердің басқа ешкім сапалық соқ қоядыр, ой, Аңсардың командасы, давай де бір қолдап қояйық, кір, Аңсар ұлдарыңызды! Енді мынау сол қанатқа қарай жақындай, дана сол қанаттағы барша отырған құрметті қонақтар әулеттің үлкендерінен бастап, команда дана болсын. Ал дананың командасы, командасы! Ай, бәрекелді. Енді қазір екі жастың бақытын бағылап, ағай, мен үшін емес, осы бүгінгі шаңырақ көтерген екі жас үшін бір тамаша қолдауларыңыз керек. Ол үшін қазір екі жастың бір тамаша ән шашуын қабыл аламыз. Ән айтқанда, Аңсар ән айтқанда, Аңсардың командасы Аңсар үшін бір пакет жасап. Бүгін үйленген ол құсатып. Ой, бір арқа-жарқа болаш, ә? Біздің қызымызды ән салған кезде өзінің командасы дана үшін бір қол соғып қойыңыздар. Жарайды ғой, ұлдың дауысы шыққан кезде өзің бір тамаша әнге қосасың, енді өзіңнің қолыңда образға қалай кірем десең де, енді жақсы бір ағайын туысқанның алдында ән шашу болсын. Ал енді микрофонды ұстап тұрсаңдар, өздерінің дауыс жаймен шыға береді. Жарайды ғой, ал бірінші әнді бастайтын дана қыздарыңыз, ал кеттік. Yeah.
жастарымыз ән салып жатқанда ағайын туысқанның бір қатырақ шапалағы болса дұрыстарға болады. Дана, бір қадам басып, мұна жеге келсен, арқаңды түйістіріп, мұна жаға қарап, сен арқаңды түйістіріп, мұна жаға. Мен сұрақ қоям, кімнің қатысы бар, бір қадам алға жасайды. Түсінікті ғой. Бірінші болып, бір-біріне сезімін білдірген кім? Батыл танытып, мінеке қызымызға көз салып, сөз салған екен. Ал, енді отбасы болып жатсыздар. Отбасыда, әр отбасыда бір басшы болады дейді. Үйдің басшысы кім болады? Мені тамаша, ә? Сәл ойланған болмаса, бұлай басты. Үйді ақшаны кім табады? Ақша саған қалса көреміз деп тұр енді аңыздар. Үй болғаннан кейін үйде қоқыс болады, сол қоқысты далаға кім шығарады? Екеуі прогулкаға шықпайдатты еді мұзырдасына, бағым өз жүріп, е? Баланы кім табады? Аңыздар, сенде қатысың бар ғой, бір шақырысты. Ай, бәрекет. Ал енді бір-бірімізге қарайық, бір-бірімізге қарайық. Қараша, осында данаға дейін бірнеше қадамдар тұр. Сол әр басқан қадамыңды біздің туған-туысқандардың алдында бір еркеледі. Осы дана қызымызды тағам түріне бір еркеледі әр қадамыңды. Деп? Ал кеттік. Тұм ба, тұм. Жоқ, тағам деймін, тамақ. Тамақ аяғы. Назад, ұшан. Беш бармақ деген сияқты ғой енді, ол кеттік. Пельменчик. Чик деген бар еші, пельмен емес, пельменчик. Кеттік. Бауырсағым. Бауырсағым дейді, о. Кеу оланың әті дейді мошны. Пирожок. Пирожок. Пирожок дейді, чай ішкісі келді ғой жа, чай ішкісі келді. Кеттік. Шашлык. Уже меню да что был сам меню. Пожалуйста, ашпорт. Компит. Компит? Мясо. Компит где? Кетк. Той полодим что-то. Борщ дейді. А пончик дейсің ба? Пончик деген тамақ бар ма? Опты бағын ой дейді маңыз. Ой, чөтір мұнау, екі борсы пончик оғытайын дейді. Ең соңға. Лагман. Меса, лагман дейді ғой. Ал қызымыздың маңдайынан сүйіп, қол сасып, қалтыр сағаға шақырайын кеге. Жастар бақыр болсын, той мен дейді жастар. Ортамызға қанат айнағамыздың тайқылында кемсіз өскен сыныптастары, достары және біздің Нұрбота тәдеміздің осында бұрыстас құрбылар отыр екен. Ортаға шақырай Ербол, және де Айнұр, Асхат, Күләш, Жанар, Күл Жанат, Арман, Айгүл, Аманбай, Болбұл, Ардақ, Сайрагүл есімді құрбы құрдастарды ортаға шақырайын. Қинасам іздеп табадың, достарым менің керемет, көңілге қатты қараған,
Әрек ал, қош келіңіздер, той құтты болсын. Жақсы ақтілекті бір төрт кісі сөйлейік, соған қосылайық. Кім? Келіңіздер. Нет, я не буду говорить. Құрметті құдағдарылар, құрметті бейбәнім тәке, қанат Нұрбаки Мінекіп, жастың көтерген шаңырағы бейік болсын, бақытты болсын, немересі үшін, осындай ағдастырған тек қана жақсылықта бастарымызды қоса берсін, не ал дейміз енді? Бәрі жақсы болсын, мені маған бері жақсылық тілектері айтып отыр, соның бәріне қосыламын. Бақытты болыңдар, өстіп, ойнап күліп тек қана жақсылық бола берсін семьяларында, немересі үйізіп. Бәрі жақсы болсын, туысқан туысқандар аман есен бе? Бәрі жақсы болсын. Жастар бақытты болсын, көтерген жаңалықтары биік болсын, денсаулықтары зор болсын, не тәрізі, бақытты болсын. Ассалаумағалейкум. Тойшыл қауым, ағылана Қарағандыдан келген құдалар, төрттеріңіз құтты болсын, балаларыңыз бақытты болсын. Алада жақта үлкен әжім отырған ғой. Сөйтсе енді немеренің қызының аман есен ота береміз ортамызда. Ал қанат Нұрбаки жасаған қамқорлар құтты болсын. Тойдан той орласа берсін. Екі баламыз бақытты болсын. Үлкен жоғары жақта қош-қошқан ана ата әже аға апа аталар беріп тапаталықтар қабыл болсын. Шаңырақтарын күйек, осы қыдарын беріп болсын. Ассаламу алейкум, тойшыл қауым. Төрге шыққан құдалар, құдалықтарыңыз мың жылдық болсын. Қанат Нұрбаки, балаларыңыз бақытты, тойларыңыз құтты болсын. Осындағы барлық адамдарға жұмысты болсын. Бәрекелді, бастарыңыздан бақ кетпесін, астарыңыздан тақ кетпесін, тойға алып келген подарок болсын, неше айына қалталарыңызда қар кетпесін, той құтты болсын дегіміз келеді. Ал енді ағадеде келіңіздер, ортаға жақсылап тұра қалып, бір жақсы суретке түсіп алайық. Сосын билеп, арнасырған жайғасамыз. Бір досым бар, жан бауырым бар. Аңсардың достары, дананың құрбы, құрдастары, ұл жолдас, қыз жолдасты, жалпы жастар қауымын ордаға шақырайық. Ал жастардың достары, кеттік.
сіздердің билейтін жерлер істемей қалған сияқты ғой жастар. Ал жақсы ақ тілек өздеріңізден болсын. Иә, қонақты сыйлаған, қадір тұтқан халықпыз. Сондықтан жігіттер келіңіздер. Дамы и господа, сегодня наши главные люди – это жена и невеста, дама и отца. Хотел бы, Ансар, тебе сказать, я рад, что в 2018 году мы с тобой оказались вместе. На протяжении уже около 5 лет мы с тобой общаемся, дружим, всегда на связи. Вот. И это, в этом очередь я хотел поблагодарить твою маму и папу. Спасибо вам за то, что вы подарили нам такого друга, такого брата, такого полчина, служака. Вот. Я очень рад. Вот. Нас здесь немного, но мы от всего сердца, я от всего сердца хочу сказать то, что мы тебя ценим, любим, бережем. Мы будем всегда за тобой. Все твои поставленные цели мы их поддержим, выслушаем. Где-то поможем, где-то морально как-то тоже подскажем. Вот, Дана, ты для нас новый человек, и мы этому рады. То, что у нашего друга, у нашего брата, у нашего полчина появилась такая прекрасная, красивая девушка. Вот. И надеюсь, то, что в будущем у вас будет все хорошо, и у вас будет все хорошо. Вот. Спасибо. Ну и самое главное – это счастье, здоровье. Я уже передам. Большое спасибо. Ал енді қазақшасын айтайын. Ансармен бірге бір жыл бойы бір тамақты, бір нанды бөліп жегенбіз. Сол уақыт ішінде жақсы білген, өте кішіпейіл, әдепті, әр қашанда жүрек ашы. Не сомневаюсь. Әке шешесін таныйын, өте жақсы адамдар. Дана сені жақсы жерге бара жатсын деп ойлаймын. Және ойлайын емес, ол нақты соны біліп деп. Одан бөлек, Дананың әкесімен шешесіне үлкен рахмет айтқым келеді. Осындай әдемі, әдепті, кішкентай кезінен алақанында өсірген қызын осындай біздей жақсы балаға, Ансарды, біздің жақсы балаға осылай беріп тұрғанына. Екеуі бір-біріне сәйкес болады деп ойлаймын. Бір-бірін жамандылықта да, жақсылықта да тартып, көтеріп, ертен үлкен адамдар болады деп үміттенемін. Ансар, Дана, поздравляю вас с замечательным днем, датой. И собрались две прекрасные семьи, и думаю, вас ждет только счастье, благополучие. Благодарю родителей Ансара за то, что воспитали такого достойного парня, нашего друга. То, что вот даже спустя столько времени поддерживаем связь, общаемся, поддерживаем друг друга, это очень важно. Так что, Дана, береги его, он нам еще нужен. Будьте счастливы. Браво! Ал құдалар келген қадамдарыңызға нұр жаусын, осы алтын көпірлер құтты болсын. Ал біріншіден айтып өтетін, осы келе жатқан аналарымыз, апаларымыз, тәтелеріміз, келе жатқан мейрамдарыңызбен құтты болсын. Сіздердің арқаларыңызда біз күліп ойнап жүргендеміз. Содан осы жерде ұстаздарымыз бар біздің. Гүлжанат апай, Жанат ағай. Құтпайсың. И бізге әріптен ең алғаш үйреткен Гүлсар апайымыз. Осы жерде бар ол кісі. Сол кісілерге ең алдымен рахмет. Сол кісілердің арқасында біз ойыстың ойнап күліп, бәріміз әрбір маман иесі болып, жан жақтан гүлдеп өніп өсіп жатырмыз. Сол кісілерге алғысымыз шексіз. Сіздерге бастық балалар бәрі келеді, бәрінде мемлекет жұмыс жан жақта. Осы келген балалардан үлкен сәлем бізде. Сіздерге үлкен рахмет. Дана, Ансар, бақытты болыңдар. Біздің Дана ағайымыз ерікті, Дана ағайымыз өзі ақылымыз.
Ағаны 16 жыл бір барлығы отырғамыз. Бағады көшіл жәнді құлдақ. Бағады көмектесет, бағады қақпылшы. Апайлар ұстан кезі дағы кәдімге қолады. Бағады, бағады, елі қалай қолады. Елі жақсы болады. Саға сеніз. Жақсы, сыныптасынан аның атылып жолдар жатыр. Мемлекетті қызметкерлер сыртта жүріп қызметте деп жатыр енді. Мемлекеттегі еместер кептір ғой енді бұл жерде де енді. Сол айтылды бекер данадан көшірдім деп жатырмын да, өзің оқу керек еді. Әзілғой қалжыңы міне. Осы балалық күндері жалғасып, міне бірі біреудің отанасы, біреу отағасы болып, тамаша тойларында мәңгі жүре беріңіздер. Енді қыз жолдастан не бір жақсы атлет болсын. Барлық келген қонақтар, келгендеріңізге рахмет. Осындай дана мен Нұрбати тәтенің, Қанат ағаның қуанышына ортақтасып, көп созбай қояйын, Аңсар дана. Қамшының сабындай қысқа өмірде бірге қол ұстасып, бір жастықта бастарын қаптайсын демеді. Бақытты болыңдар. Қосымызға бір енді рахмет ал, құрбы-құрдастар ортасына келіңіздер. Бір жақсылап суретке түсейік, сосын жастар болып келе Бақтасарханға жайғасатын боламыз. Ал, достар, құтты болсын тойларыңыз. Thank you.
жастар қауымы, абай туысқандар, ақты дастарханға жайғасайық, төрлетіңіздер. Бәрекелді, ханымдар мен мырзалар, енді назарларыңызды бері қарай бұрсаңыздар. Бүгін өзі сондай ұлан асыр той жасап, Аллаға жағам десең азанды бол, халыққа жағам десең қазанды бол деп асыл ниетпен. Аяулы алақандағы ақ сүт беріп өсірген қыздарын ұзатып, алдылаштың басын жиып, тапқан таянғанын дастарханға үйіп, қызым бақыты болсын деп жанын шүберекке түйіп, бүгінгі шат-шадыман той жасаған той елерін 90-ауыз сөздің тобықтай түйінін айтып, алыстан ат терлетіп құдаларға деген құрметін жеткізу үшін, бүгінгі той иесі қанат ағамызбен және де біздің аяулы асыл анамыз Нұр Бота дәдемізді ду қол шапалақпен шақырайық ағай. Төрлетіңіздер, ақтасырғанға отырыңыздар. Енді құрметті қонақтар, ардақты ағайын, аға жаңы шысаңшы мәді ағамның бүйері арта тұр болған емес. Мынау сөздің шыны керек, асаба болып жүргеніме біраз жылдың жүсі болды. Сол маған тойға деп ұсмандаған клиенттерімнің арасындағы самый спокойный, еш алаңдамайтын, уайымдамайтын, вообще переживать етпейтін кісілер кім десеңіздер? Мен осы екі кісіні көрсетемін бар ма? Ондай кісімен ақталмайтын. Неге дейсіздер ма? Неге дейсіздер ма? Осыдан жаңылыспасам бір 6 ай бұрын, ау деймін, 6 ай бұрын ағам ұзғандады. Тамада деді, осылай Қарағандыдан құдалар келеді, руководителі Әбіш құда деді. Сол кісілердің көңілін тауып тойды сен жүргізесің деп маған звондады. Телефонмен сөйлестім, ақылдастық, келістік, телефонды қойдым. Қанат пен Нұрболат дедім, содан кейін жоқ. Тойға 4 ай қалды. Звонок жоқ. Тойға 3 ай қалды. Звонок жоқ. Тойға 1 апта қалды. Звонок жоқ. Тойға 3 күн қалды, звонок жоқ. Кеше енді ұйықтайын деп жатып жатсам, WhatsApp-тан бір сообщение келді. Ашып оқысам, Қанат ағам жазып, тамада ұмытып кеткен жоқсың ба деп жазып. Сосын мен ответ жаздым. Жоқ аға, ұмытқан жоқпын. Сіз ше деп жаздым. Сіз ше. Сіз ше ұмытып кеткен жоқсың ба деп. Сосын енді маған айтады, тамада, давай, кешікпей кеш деп айтады маған. Сосын ағам айтпайды, кешікпей кеш деп ағам, маған емес,
қонақтарыңызға айтыңыз кешікпей кел деп дедім ғой. Сөйтсем, құдаларыңызға айтыңыз кешікпей кел деп десем, маған айтады қанат құдаларыңыз тамада дейді, менің құдаларыма, менің туған туысқандарыма сен сөз тигізуші болма. Менің қонақтарым, тем более менің құдаларым продуктуальный адамдар деді. Айтқан уақытында келеді деді. Ойбай, қаншаға шақырдыңыз дедім ғой мен. Сөйтсем, ровно сағат 1-де той басталады деді. 1-де тойды бастаймыз деді. Сонымен ағама қарадымдағын, құдаларыңыз, жалпы қонақтарыңыз қазақ па десем, қазақ дейді. Қазақ болса неге уақытында басталмайды деймін ғой ағам. Ағам басталады деп қояды. Қызық болсын деп бәстесейік дедім. Егер дедім, қонақтарыңыз 1-де келіп, той 1-де басталып кетсе, бүгінгі тойларыңызды бесплатно басқарам дедім. Айтарымды айтып алдымдағын, түнімен менде переживание болып бар ғой. Сасқанымнан түнімен Құдайдан дұға тіледім. Е, Құдай, құдалар кешікпесе екен ғой. Қонақтар кешікпесе екен ғой, е, Құдай деп. Әумин дедім енді іште. Алла тағала шексіз құдіретті ғой, тілегімді қабыл алды. 1 деп айтқан тойыңызды қазақ екеніңізді білдіріп, 3:30-да бастадық қой да. Бірақ енді мына той иелерінің насыренесін білмеймін, бірақ кешікпеген қонақтар, мен сіздерге рахмет айтқым келіп тұр бар ғой. Сіздердің арқаларыңызда бүгін ақшамды алайын деп тұрмын десем, бір қуанышқа бөліп қойдыңыздар десем артық айтқаным емес. Енді менің айтқым келгені, сөздің шыны керек, міне ағамыз бен тәтеміз бүгінгі тойды сеніммен тапсырды, сенімдерін ақтадым деген үміттемін. Бүгінгі той жақсы, көңілді, тамаша бір жоғарғы дәрежеде өтті десеңіздер, мынау асабаның да бір мәртебесін той иесінің алдында көтеріп, Нұрқасымдай ұлдарыңызға да бір қол соғып қойсаңыздар жарасады. Өзіміз жақ мақыл қой, бірақ құдалар шапалақ соғып атыпты, керемет. Ұнап бізді құдаларға ұнасақ болды ғой басты. Құдалар риза болса, құдалар біздің жақты ертең Қарағандыға барып, құдаларымыз керемет, ағайын туысқандар керемет. Мынандай тойдың куәсі болды десек, содан асқан бақыт жоқ деп сенемін. Ал енді рұқсат етсеңіз, микрофонды өзіңізге ұсынайын. Білемсіз, көп сөйлейсіз, бір жақсы тілек өзіңізден болсын. Құрметті құдағыдағайлар, келген қадамдарыңызға нұр жаусын, аман болыңыздар, заманымыз тыныш болсын, мына екі баламыз бақытты болсын, ешқашан ауырмасын, бәрі бақыт, жақсылықтың бәрін осы сыларға тілеймін. Сіздер де аман болыңыздар, балашаған қызығын көріңіздер мына бәріңіз. Бәріңіздің келгендеріңізге көп-көп рахмет. Аман болыңыздар, бәріңіз аман болыңыздар, балашаған қызығын көріңіздер. Сіздерде де осындай той болсын әрдашан. Тек жақсылық болсын. Рахмет көп. Өткенде осындай керемет әсерлі қыз ұзатудың асабалық тізгінін алдым. Сонда осындай қыз беріп жатқан ағамызды тойдың соңында сөйлетіп жатсам, ағам толқып, кеудесін бір өксік қысып, шыдай алмай жылап жіберді. Жылап-жылап, қызын шығарып салып, ақ төсеп жылап жатыр. Сонымен жылап-жылап барды дағына, бір жерге барып ұйықтап қалды. Сөйтсем, тәтем айтады қасындағы, бұл не үшін жылап жүр десем, ұйқысы келген екен ғой деп қояды. Бірақ құдағи қасындағы тәтем жыламады, тұрып алды былайдан. Енді қасына барып, енді қыз беріп жатсыз, енді ыңғайын келтіріп бір сәл жыламасаңыз да бір толқып сөйтіп қойсаңызшы десем, маған айтады, тамада дейді, мен не үшін жылауым керек дейді, мен жыламайын дейді. Енді қызымның характерін білемін ғой, мен жыламаймын, мен құдағи жыласын деп қояды. Ондайдан Құдай сақтасын, басы ата-ананың жүрегінен жұлып алып берген қызы бұл оңай емес. Дәл осы ағам мен тәтемнің қазіргі күйін қыз бергендер ғана түсінеді. Ал тәте, сіз енді бір нәрсе деп толқып қойыңыз, келіңіз. Құдағилар, келген қадамдарыңызға құрметсің.
Екі балаңыз бақытты болсын. Енді Қарағанды менен жаңалық тілейміз, ортасы алтын көпір болсын. Ал енді Аңсар, Дана, сіздерге бақытты тілеймін. Ата-аналарымды құрметтеп, бақытты болыңдар өз өмірде. Ана менде құлауға тұңғышым барған жерімде бақытты баян болып. Тастай отырып құдай сіңіп, екі жақтың ата-анасын бірдей көр. Барлығын құрметтеп. Мен ағамның жүрегі нәзік па десем, тәтемнің жүрегі нәзік екен ғой. Жыламаңыз. Көзіңізден шыққан жас тек қана қуаныштың жасы болсын. Немесе көзіңізге бір нәрсе түсіп кетсін деп қой. Қуаныштың көз жасы болсын да де. Рахметін айтып жатыр баршаңызға. Осы тойға мына келген қонақтарға рахметін айтып жатыр. Баршаңызды алғысқа бөлеп жатыр я. Білмеймін, бірақ тойын вроде жақсы басқардым былай, көңілден шығатындай. Тамада рахмет десе мәз болып қаламыз ғой да, мысалға да. Мысал дейді да енді. Ты чего сделал, Нұрбота? Тамада рахмет. Ой, жоқ, болды. Әзіл ғой. Мына менің айтқым келгені осылай, мен сияқты біреуіңіздің аттарыңыз аталып, біріңіздің аттарыңыз аталмай қалып жатса, айыпқа бұйырмаңыздар. Бүгінгі тойымызды мынау енді ағамыз бен тәтеміз алып ішіп жүріп бір жерлерінен кем кетсін байқасаңыздар, иә, жасырып жақсылығы болса асырып, біздің той иесінің қуанышына ортақтасып келгендеріңізге баршаңызға рахметімізді айтамыз. Той құтты болсын. Бақытта, шаттықта, бір болсын қойынша, кесіндікте, саулықта өтсін өмір жылдарымыз толы болып байлықта. Бақытта, шаттықта, есендікте, саулықта өтсін өмір жылдарымыз толы. Рахмет. Қалып кеткен бір нәрсе бар ма? Бірақ мен айтпай қойыңыз енді. Әкет. Ал енді тойға деген той жүрек қауым. Рахмет сіздерге, біздің қуанышымызды бөлісіп, бірге осылай бізбен бірге қуанып, күліп ойнап келгендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Барлықтарыңыздың шаңырақтарыңызда осындай той болсын, қуаныш болсын. Рахмет сіздерге. Бәрібір айтпады. Рахмет. Енді мынау құрметті қонақтар, ардақты ағайын, мынау жақсы тілектеріңіз қабыл болсын. Қуаныш той құтты болсын, той тойғыласа берсін. Енді рұқсат болса той бастарды ортақ қалдырайық, мынау жақсылап айтар болсақ, жай жапсарды ақ тілекпен бірталай ой тасталды. Бүгінгі той баршаңызға құтты болсын деп тартайық ортаға той бастарда. Қарағанымыздың шаңырағындағы той бастарда ортаға тұрайық. Ал енді баршамыз орнымыздан тұрып
Ақты төсеп, аяулы қызымызға бақыт тілеп маңдайына сүйіп, мәңгі отанына, отбасына шығарсылайын. Той құтты болсын! Күрге қызымызға ақ жолақты төсеп, ақ батасын беріп, бір тамаша көрініспен шығарып салуға, ат салысуға баршаңызды шақырамыз. Сырттағы барша жанаша әулетіміздің туған туысқандары, келіңіздер, осы бір дәстүрімізді сыңсу айтып шығарып салу дәстүрін бірге тамашалайық. Келіңіздер. Бір Аллаға ғана мәлім болашақ. Биіктерге тек иманмен ғана жетуге болады. Білесің, бара ғой қызым, бара ғой. Сенбейтін шырағымен жаққан, қарсы алсын шуағымен ақтан. Сіңілісіне осындағы өлеттен қыздарына деп бір тамаша үкісін қолына тағы рәсім де өткізіп алса. Ау! Қарқызаға қалған сіңілерге. Бәрекелді, рахмет. Ал енді рұқсат етсеңіздер, мен Бимену апа қайда мен Бимену апа? Бимену апа, келіңізші, мұнайға, мұна жақта, мұна жақта, апа мұна жақ екеліңіз. Мұна қызыңыздың, немере қызыңыздың қадамы оң болсын, өзіңізде асыл ана болсын деп, аналық қызыңызға бір ақ батаңызды берсеңіз, бірінші болып өзіңіз маңдайына сүйіп, бір бақыт деп қойсаңыз. Ал жақындай қызыңызға қарай жақындай, ал қызыңызға бір жақсы ақ батаңызды беріңіз. Әумин! Бақытты бол, қотағын деп қотағай! Елің сау болсын, арқыларын ашық болсын, заманыңыз тұрмыш болсын. Тек құрпыңның алды бол, ағайының ғағыны барған жерге балдай бәдіріп сұлдайсын. Қосағы мен қосағы елің жүрегің жаман болады. Әумен, иә. Қана түсінің ба, айналайын, иә. Осы апаң айтан істе. Ал енді маңдайыңыз кеп қойыңыз. Емере тәтті қызыңыздың, ай, бәрекелді, анамыздай әдемі қартаюды Алла данаға нәсіп етсін деген ниетіңіз бар. Ал енді осы біздің дана қызымызды тамаша сыңсуын айтып, тамаша көрініспен шығарып салатын Әлфия қыздарыңызға кезекті береміз. Yeah.
Аяула дана қызымыздың барған жерде бағашылып, сол жанияға, сол әулетке тастай батып, сондай сенсіз жастар бақыт болсын ағай.